Егінбұлақ – тыныштық пен табиғаттың үйлесімі. Сізді Абай облысы Жарма ауданының көркем табиғат аясында орналасқан Егінбұлақ ауылына қоныстануға шақырамыз. Таза ауа, табиғи тыныш өмір, құнарлы жер, ауыл шаруашылығына қолайлы климат, жаңа мүмкіндіктер мен жайлы тұрмыс, мектеп, мәдениет ошағы. Халықты қолдау бағдарламалары бойынша оңтүстіктен келген жандарға мемлекеттен қайтарымсыз көтерме көмек көрсету мүмкіндіктері қарастырылған. Мен Егінбұлақ ауылына осылай 2 жыл бұрын көшкенім. Өзі 5 бас ірі малым бар, малым бар, 30 бастай. Сол малды көбейтіп, осылай жинап отырмын. Әйелім босанды, 8 балам бар. Жұмысқа алды, мектепте охранада істеймін. Үкіметтен айыспау отырмын, жағдайым жақсы. Ал енді осы біздің Егінбұлақтың ауылына көшіп келдім. Біздің Егінбұлақ деген айбат жер, мал сағымға ыңғайлы, ауылдың кісілер жақсы, бәрі орынша бізде, жер бәрі жақсы, емшіл адамдар. Өз ісіңізді ашқыңыз келе ме? Мал шаруашылығымен айналысуға керемет мүмкіндік. Қала өмірінен шаршаған жандарға жан тыныштығын табатын нағыз мекен. Егінбұлақ ауылы халық ақыны Суырып Салма сөз шебері Сапарғали Әлімбетовтің туған жері. Ауылымызда сол кісінің атында 9 жылдық негізгі мектеп бар. Заман талабына сай жабдықталған түрлі үйірме секциялары өткізіліп тұрады. Қасен қажы Тұрлыхан Қасенұлы Егінбұлақ топырағына ізгілік пен имандылық дәнін сепкен тұлғалар. Ата жолын берік ұстанған ұрпақтарының ішінде елге елеулі, жұртқа танымал азаматтар көптеп шықты. Солардың бірі халқымыздың ардақты ұлы, олимпиада жүлдегері, әлем чемпионы, абыройлы азамат Дәулет Тұрлыхановтың ата-бабаларының туған жері. Қасен қажының ұрпағының биікке көтеріліп, ел игілігі үшін тер төгуі тамыры тереңдегі тәрбиенің, тектіліктің көрінісі. Бұл бүгінгі ұрпаққа үлгі өнеге. Сонымен қатар, осындай қасиетті жердің топырағына аунап өскен жандардың бірі джиу-джитсудан 2024 жылдың әлем чемпионы Тұяқов Мерхатпен мақтан етеміз. Өз заманының дара тұлғаларының ізі қалған топырақ, рухани күш пен елдік сананың бастауы. Егінбұлақ тарихи тамыры терең, келешегі кемел ауыл. Бүгін қоныстанып, ертең өз болашағыңызды, өскелең ұрпағыңыздың болашағын осы жерден бастаңыз.